Шаһарда жол-көлік оқиғалары 18%-ға өскен. Сонымен қатар топпен жасалатын қылмыс көлемі де 22%-ға артып отыр. Бұл мәліметтер қалалық қоғамдық кеңес отырысында белгілі болды. Одан бөлек, жасөспірімдермен жасалған құқық бұзушылық саны да көңіл көншітпейді. Қоғамдық кеңестің кезекті отырысы жергілікті полиция қызметінің жұмысына арналды. Құрылғанына жыл толған мекеменің жұмысын ең алдымен полиция қызметінің басшысы баяндады. Өз сөзін күрмеу қиын мәселеден бастаған басшы жасөспірімдер қылмысының көптігін айтады. Айталық, 3 айда ювеналды полиция қызметкерлерімен 1344 жеткіншек беймезір уақытта ұсталған. Оның 206-сы қазір есепте тұр. Ал 26 балаға құқық бұзған үшін шаралар қолданылса, 7 жеткіншек арнайы мектептерге жіберілген. Сонымен қатар 16 ата-ана қамқорлық құқығынан айырылған. Жол көлік оқиғаларының саны да көңіл қуантпайды. 18%-ға өсіп отыр. Жыл басынан бері көліктерден жарақат алғандар саны 99 адамға жетсе, 2 адам өмірмен қоштасқан. Бұл жайттарды құзырлы орындар өз себебімен түсіндірді. Әртүрлі себептері бар. Ол себептермен, себеп салдарымен бүгінгі таңда біз жұмыс атқарудамыз. Қаладағы автокөліктердің санының көбеюі өзінің әсерін беруде. Апаттылықты кеміту үшін жергілікті полиция қызметі тарапынан жедел алдын алу іс-шаралары ұйымдастырылуда. Бұдан бөлек топпен және масаң күйде жасалған қылмыста 22%-ға артқан. Ол құқықтардың алдын алу мақсатында құқық қорғаушылар арнайы шара қолданып жатырмыз дейді. Айтуларынша, наурыз айынан бастап қоғамдық орындарда қызметкерлер екі ауысыммен жұмыс істеп жатқан көрінеді. Ал кеңесте қаралған келесі мәселе шенділердің халықпен және қоғамдық кеңес мүшелеріне деген қарым-қатынасы. Кеңестіктердің сөзінше, тексеріс кезінде кейбір учаскелік полицейлер өзіне қарасты аймақ тұрғындарымен мүлдем таныс емес. Кейбіреуі тіпті өз орындарында болмайтын болып шықты. Сол үшін де жиында мамандарға қатаң ескерту жасалды. Кейбіреулер айтады, дейді, ал не істей қоясың деп. Іштен істемейміз, қазір мына бөтеп айттым, жақсылық айналайын, сен жаңадан келіп асың, әлі бекітілген жоқсың. Қазір мына представлениені расы керек, мына қалалық ұудың орынбасары отыр, Күнчаш Ертай. Осылардың атына жіберсек, онда сендер кейбіреулер жұмыспен қоштасып отыра келеді. Естіп отырсың ба, мына қызметкерлерің қандай енді рас? Кездесу соңында аталған олқылықтарды түзету үшін тиісті мамандарға тапсырмалар жүктелді. Ең бастысы, жергілікті полиция қызметіне халықпен тиісті дәрежеде жұмыс жүргізу тапсырылды. Мерейбай Серік Тәжібаев, 77 News.